Бұл аптада маңызды оқиғаларға толы болды, солардың негізгілеріне қысқаша шолу. Нанның құнын нарық реттейді. Үкімет жаңа жылдан бастап әлеуметтік нанның бағасын еркін айналымға жіберу туралы шешім қабылдады. Алайда әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға тиісті көмек көрсетіледі. Биліктің бұл қадамы қазынаның 1,5 миллиард теңгесін үнемдеуге мүмкіндік береді. Елімізде құрастырылатын көліктердің құны апта орайында 9%-ға дейін қымбаттады. Сарапшылар баға жыл соңына қарай тағы да шарықтайды деп отыр. Бұл доллар бағамының өзгеруімен байланысты көрінеді. Себебі отандық машина жасау саласына қажет бөлшектердің 80%-ы сырттан әкелінеді. Қорғастағы құрғақ порт жыл аяғына дейін қолданысқа беріледі. Логистикалық аймақтың инфрақұрылымдық һәм коммуникациялық жұмыстары толық аяқталған. Енді инвесторлармен келісімдер жасалуда. Қазірдің өзінде шетелдік 20 компания осында өз кәсіпорындарын салуға ниет білдірді. Бәйтерек холдингі еліміздің 8 ірі қаласында жалдамалы тұрғын үйлердің құрылысын бастады. Келер жылы көп қабатты 13 үйді қолданысқа бермек. Сатып алу құқығымен берілетін жалдамалы пәтерлерге бюджеттік қызметкерлер, этникалық қандастарымыз, сондай-ақ әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен әскерилер қоныстанады.